хочу там мы посидим пока. Юля, подходи, друзья, когда я полностью сделаю. Вам кто-то разрешал снимать? Это общественное место? Общественное, вы меня не имеете права. Какой Кирилл Михайлович говорит? Именно во время случая. Мы не можем посоветовать. Вы можете там озаправить. Нет, они ходатайствуют. Какой кофе какие агрессивные туда вали? Кем это делал? Только судья это. Мастер, ходатайствуют, что он должен стать именно ходатайствуют, что сказано, но адвокаты. Соның секретін деп хатшымызды бүгін нешінші отырыс болды, сан лицан айтып жүрміз. Өтініш қарап нақтылап айтып беріңіз біз. Қанша кезде? Айта алмаймын, бізде басқа жұмыстар бар. Осы жауап, осылай жауап. Демек, адвокаттар, қорғау тарапының Арман Жұманның адвокаттары түсірген негізгі өтініш бойынша сіздерге оны көшірмес берілген жоқ, а? Бермейді. Қазір өзіңізге естіңіздер ғой, что секретный материал бар дейді. Не секретный материал екенін түсінбедім. Бүгін 12-ші қазан кезекті отырыс өтті. Сіз материалдарды зерделеп жатыр. 11-ші, 12-ші том ашық том ретінде сіз қатыстыңыз жаңа. Қалай болды бүгінгі процесс, қандай шешімдер, қадамдар жүзеге асты, соны айтып берсеңіз. Бүгін тока жаңағы департамент бар ғой, Алматы қаласының департаментінің жаңағы старший следователь Бақытжан Медетбеков сол кісіні шақырды. Жаңағы адвокаттарының қатысуымен и сосын эксперттер жаңағы енді экспертиза жасаған кісілерді шақырды. Сол кісілердің жаңағы жауаптар сұрақ қойды, соның жауабын алды. Бұл басқа ештеңке болған жоқ бүгінгідікке. И ходатайшыларын қайтадан ашып қалдырды. Алдыңғы жолы жасаған ходатайшыларын бәрін ашып қалдырды. Бүгін сонда іс материалын жүргізген тергеуші келіп жауапталды ма? Иә, сол кісі жауапталды. Полиция қызметкері. Иә, департамент полиция қалалық департамент полицияның. Аты жөнін есіңіз бе? Медетбек Бақытжан. Қателеспесем, Медетбек Бақытжан, иә. Ол кісі де өзінің материалдары негізінде тек бір ғана күдікті бар деп есептей ма? Жоқ, ол кісі енді ол кісінің жұмысы қазір қару іздеумен болды, қару табылды, қарудың адамдар табылды, ол поста кімдер болғаны белгілі болды, содан кейін ВСУ-ға өткізу бар іс материалдың бәрін. Қалған ВСУ жасады. Міне енді жарты сөзге жақындап қалдыңыздар. Ұстанымдарыңызды қайталап нақтылап жіберсеңіз, талаптарыңызды. Талап бір, жаңағы куәгер болып отырған жаңағы аты жөндері көп қой, Бауыржан ол дейді, сосын Харламов дейді, сосын тағы да басқалары бес куәгер плюс Жұман Арман барлықтары жауапкершілікке тартылуы, потому что бұерде убийство и покушение убийства. Бұлар тек жаңағы 421 статьяның жаңағы превышение властимен сот жүріп отыр осы процесс, соны өзгертуін талап етіп отырмыз. Десе де бір ғана күдікті әлгінге дейін? Әлгінге дейін, иә, бір ақ күдікті. Бір күдікті только Жұман Арман болды. Қалғандар привлекатель дей жатыр пока. Білмеймін енді жаңағы пленарда не болатынын, сот немен аяқталатынын білмейміз пока. Так, қайда екеуміз жаңадан бастайық онда? Кәпір мен мен бала ма де? Балқам, бейсамды ал, садикке апара берші, садик жаққа, мен сияқтан алып кетемін. Бейсам сабақ тізетін оқысып кетіпті қазіргі момент. Осының алдында сотта айыпталушы тараптың адвокаттары сізді қылмыстық жауапкершілікке тарту туралы өтініш қалдырған еді. Иә. Судья қарады ма, не істеді? Ол қадағасына бүгінде ашық қалдыруын прокурор өтініш жасады. Сол қалыпты әлі ашық қалды ол өтініштері. 119 статьямен қылмыстық іске жауапкершілікке тартуын. И исключить из числа потерпевших деді ғой мені. Ал енді бүгін қандай іс болды, не қаралды? Бүгін тек жаңағы
Департамент полицияда Алматы қаласының Медетбек жаңағы Бақытжан тергеуші сол кісіні шақырды. Сол кісіге сұрақтар қойды и жаңағы эксперттерді. Екі кісі келді, екі ел адам. Эксперт. Жаңағы эксперт жасаған. Ох пен жаңағы мәшинемен айналысқан комплексный эксперт жасаған кісілерді шақыртып, сол кісілерді сұрақ қалды. Бұл содан басқа ештеңе болған жоқ. Енді жаңағы тергеушілердің үстінде, эксперттің үстінде өзіңіз енді сіздер бастан аяқ білесіз ғой, қандай да бір қалып кеткен жерлер болмаса сондай бір дүниелер бар ма? Жоқ, тергеуші Медетбек тергеуші дұрыс жасады, қарулар тапты, жаңағы адамдар тапты, кімдер болған сол күні сол болса өшім дәлелдеді, тек военлар болған. О кісіге сұрағым жоқ Медетбекке. И также эксперт жасаған кісілер тоже бас аяғы қандай эксперт жасалған бәрін айтып түсіндіріп не қылды. Также о кісілерге сұрағым жоқ, күмәнім жоқ жасалған экспертизасына. Айдос мырза, дүйсенбі күнгі отырыста алдағы уақытқа белгіленген қандай да бір сарапшылар өкілдері шақырылды ма? Кім қатысады ол отырысқа? Алдымыздағы панелге дүйсенбі күнге қалдырды. Тоже бір эксперт шақыртып отыр. Именно қай оқ, қай қарудан шыққанын нақты жауап беретін кісіні шақыртып отыр. Жаңа бір атап өткен дүние, Арман Жұманның қорғау тарапы өзіңізден өтініш түсірді ғой. Сол жөнінде прокурордың пікірі қандай болды? Аш қалдырған сұрады ғой бүгін. Прокурордың пікірі, ол өтінішті қолдады ма, әлде сот қарауына қалдырды ма? Жоқ, оны аш қалдыруын сұрады бүгін. Прокурордың өзі аш қалдыруын сұрады. Бұл қадағасыны аш қалдыруыңызды сұраймын деп прокурор өтініш жасады. Айдос мырза, осыған дейін сіз түрлі құқық қорғау ұйымдарынан мемлекеттік мекемелермен байланыста болдыңыз. Соның бірі әлеуметтік желіге бір ақпарат тарады өзіңіздің постыңыз. Айда Балаевамен арада болған мәмілеңіз. Соны бір тарқатып өз аузыңызбен айтып берсеңіз, бұл мәселе қайдан туындады? Қазір ол кісі ақпарат министрлігі. Ал сіз ол кісімен байланыс құрған алғашқы осы қаңтар оқиғасынан кейін ол кісі қателеспесем президент әкімшілігінде істеді. Иә. Алматы қаласына келген, как раз қаңтар оқиғасынан кейін сол кісі жаңа шақыртып, жаңағы несінде болған қабылдауында сол кісінің енді контактісін қалдырып, мына Инстаграм арқылы ол кісімен сөйлесіп тұратынбыз. Мына жерде қалай байланысты ол кісі, қандай мақсатпен байланысты сізге? Енді бүкіл сұрақтармен маған хабарласып тұрмыз, бүкіл сұрақтарыңызды нелеріңізді бәрін шешіп береміз деген сұрақтармен болса дубақты хабарласыңыз деп Инстаграм берген, Инстаграмда хабарласып тұратынбыз ол кісіні. Енді осы жерде соңғы кездері айтылып жүрген бір дүние, сізге мысалы үкімет тарапынан әсіресе Айда Балаеваның көмектер жасалды, көлік алып берілді дегенде сондай бір сөздер болды ау деймін. Мына солар туралы айта кетіңізші. Мен мына жерде мен ол кісіге жазғам өзімнің аты жөнім кім екенімді. Айда Балаева мына кісіге мына түсіруге рұқсат етесіз ба? Жеке хат хабарды рұқсат беремін, конечно. Менің телефон нөмірімді жаздым, не болмаса обратный связь беріңіз деп. 3 наурыз 2022 жылы ең алғаш. Иә, дәл өзі. Сосын ол кісінің мына жауабы: благодаря мне вам дали трехкомнатную квартиру, там сейчас делают ремонт по вашей просьбе. Хорошо. Машину хотели скомпенсировать, но 2 дня назад купили машину на Харурида. Аким района оплатил его. Бірденге деп, бірденге деп отыр, көзім жетпей тұрған болсын. Міне, екі күн бұрын машина сатылып берді дейді. Бірақ машина осы күнге дейін не машина алғанын көрген жоқ ма әлі? Сол кісіге Астанаға барған кезде соны сұрап қояйын деп барғанмын. Мен Астанадамын, осылай жаңағы мына жерде здравствуйте, второй пункт, по машине еще вопрос открыт.
районному акиму вопроса нет. Вопрос у вас проблемы, потому что городской аким отклонила, да. Добрый день, меня услы. Можешь встретимся? Мен қазір Алматы астана қаласына барып, қазір барған кезде. Оқсын қатысы жаңа хабарласты, что айды балай бар, дәл қазір астанада жоқ. Кейін кезде өз хабарласады деді. Айеке, енді осы жерде сұрақ. Әріктегі Балаеваның айтып отырған үй туралы сіз өзіңіз айтқан, сосын алда сұхбатта бізге. Үйді өзіңіздің кезегіңізді тек әкімдік алдыға жылжытты дегенде. Ал үйдің ремонты туралы айтылды. Кім жасады үйдің ремонты? Ремонты лично өзім, әлгінгі дейін жаңағы чектерім бар. Түгел материал алынған и так далее өзім. Бірақ енді оқсердің жаңағы арасында бір сантехнике келіп, болмаса жаңағы электрик келіп көмектескен болмаса, жалпы ремонттың бәрін өзім қалтамнан ақшаға төлеп ремонт жасатқанмын әлгінгі дейін. Оқсердің енді жаңағы бұлар повышение просьбе деп неғылды, онда қойшы едім мен квартираны, оның бәрін қойшы едім, бірақ машина қақты деген машина неғылды машина? Білмеймін, көрген жоқпын әлі. Қандай машина? Өзім машина. Бұрын шешемнің астындағы мәшинесін өзім айдап жүрмін. Сол қаңтарда оқ боранға түсіп шұрық тесік болған көлік бар ғой. Соның өтемі ретінде бұл ұсынылған жазба ма сонда? Енді хотели компенсировать, но решили купить машину екі күн бұрын, мәшине сатып алып деп тұр ғой бұлар. Иә. Сол кезде жаңағы біз мәшине алған кезде бір 2,5 миллионға ғана мәшине, жаңағы по страховке только 1 миллион 50 мың теңге. Ушер есептеді де, сонымен мәшине штраф сәйкес әлгінгі дейін тұр. Бірақ бұлар оған қарамай мәшине беріп деген мәшинесін әлі көрген жоқпын. Бұл сұрақпен де барғанмын ол кісіге, звондағанмын, ватсаппен де кенен нөмірін алып жаңағы көмекшісі звондадым, неғылдым, бұл сұраққа әлі жауап берген жоқ. Президент әкімшілігінің маманы болып істеп жүріп, сізге мұндай жазба жазуының себебі неде деп ойлайсыз? Былтырғы наурыз айының басында осылай жазуы. Енді білмеймін ғой, бұл кісінің басында енді не мақсат болған, мақсаттың қазір аяғын көріп отырмыз ғой. Максимально менің аузымды жабу. Максимально енді былайына келген кезде ақшаға сатылады деп ойлады ғой бұл кісілер. Ондайға бой бермегеннен кейін әлі шындықтың артында жүрміз, шындықты іздеп жатырмыз. Билік тікелей билік менімен қазір дан момент менімен биліктің түгел күресіп жатыр. Ол кісі биліктің жаңағы сотрудниктері, сол кісі сотрудниктің біресе мені мына жерде отырған қазіргі процесте именно айкөркем ісі бойынша процесте осы кісілер келіп артып жанымызда жүрді, тыңдап отырады, жазып отырады, басқа қылады. Оның бәріне көндік, тамырларына зияндық жасамаса екен деймін. Зияндық жасамаса, мен бала шағама именно зияндық жасамаса екен деймін. Мен бар болғаны қызын жоғалтқан шығылдаған әкемін. Жалпы енді аяқ осы сіздің төріңізде әртүрлі өзіңіз осы істің маңайында адвокаттарыңыз болсын барлығының төңірегінде әңгіме түрлі түрлі жағдайдан рационал айтылып жатады. Соның бірі мысалы қайырымды көзім шалып қалды, сіздің қазір балаңыз қорғап жатқан қызыл адвокат деген сөз айтылып жатыр. Келісесіз бе онымен? Қандай сөз ол? Шынымды айтсам, Рафик деген жігіт болған. Осының алдында Рафик Бесекбек, қателеспесем фамилиясы Бесекбек Рафик. Ол жігітке мүлдем ешқандай сұрағым жоқ еді. Дәл қазіргі адвокат шынымды айтсам толық сене алмаймын. Шындығына келгенде толық сене алмаймын. Үміт арта алмаймын ол кісіге ашығына келгенде. Бұның алдында Рафик болды. 100% емес 200%ға бар ғой сенетінмін. Бала шағамды аман есен тастап кете алатын жігіттің бірі. Қазіргі бар адвокатпен ондай қарым қатынас. Енді осы тура сол жерде осы жерде бір анықтап айта кетіңізші, бұл адвокатты мысалы көбі қазір мынандай дүние айтылады ғой, мемлекет жағынан берілетін адвокат, өздері табатын адвокат, болмаса біреулер ұсынатын адвокат. Қазіргі адвокатыңыз қайдан келді, соны бір анықтап айтып беріңіз. Қазіргі адвокат Жовтис бар ғой, танисыз ба? Правозащитник Жовтис. Сол кісілердің жаңағы несімен осындай адвокат бар, жақсы адвокат деп осы кісіні алыңыз деп не алғаннан кейін ол кісімен хабарласып жаңағы
Қаңтар фонд қаңтардың жаңағы кісілері шақырып, сонымен келісім шартқа отырды қаңтардың. Мен өзіммен тікелей тек сол қаңтарлар несімен тікелей өздері хабарласып жаңалып тұрды. Менімен бокс адвокатымыз, қазіргі адвокатымыз мүлдем хабарласпайды. Мен сондықтан боксының үнемі қол тимейді. Үнемі қол тимейді. Бір-ек жолы жаңағы офис жағына бардым. Офисіне кірейін деген кезде, офисіне кірген, даже офисіне кіргізген жоқ қой былай дегенде, шынына келгенде көшеден қайтарып жібереді. Тек осы сот процесіне келген кезде осы 5-10 минут сыртта кездесеміз, олар қалған уақытта процесте ол деген қайтадан кетіп қалады. Жалпы енді ондай мысалда ондай сеніміңіз жоқ болатын болса, қызыл адвокат деп сен айтатын болсаң, адвокат неге ауыстырмайсыз сонда? Адвокат қазіргі секретный материалдар жүріп жатыр деп жаңағы досып секретке бізді кембіден алады. Допуск секретный материал процеске кейін бөліп береді. Может быть, мен конкретно айта алмаймын, может быть, сол кісілермен бір келісім шарты бар шығар. Мен білмеймін пока. Мен қазір адвокат ауыстырам десең, ауыстырсаң да, ауыстырмасаң да сот процесі тоқтамайды деді. Мен судьяның өзі сөйтіп айтты. Көшердің судьясы сөйтіп. Ауыстырасың, ауыстырмайсың ба? Без разницы. Процесс тоқтамайды. Келмей қойыңдар, адвокатың да келмесе, сендер де келмеңдер. Сот шешім любой шығарады, сендерсіз. Сізді күтпейміз. Сен басқа адвокат табасың ба, таппайсың ба? Жоқ, әңгіме менің айтып отырғаным, сен жәбірленуші тарапсыз. Жәбірленуші тарап ретінде адвокатты сіз өзіңіз, мысалы, егер бүгінгі адвокатыңыз қызыл адвокат деп танитын болсаңыз, онда ауыстырмайсыз ба деген не ғой? Оны ортада жаңағы қаңтар фондтың жаңағы сотрудник дейміз орысша айтқанда сөздің қызметкерлері аға қазір ауыстырудың қажеті жоқ сот қандай шешім болса да осы адвокат жүре берсін қазір адвокат қақтан іздейсіз деп сонымен сол адвокат қалды қазір табан астында қазір сіз ауыстырамыз десеңіз мынау сот процесі тоқтамай ары қарай жалғаса беретін болса неше түрлі заңсыз іс әрекеттер жүреді хотя бы мынау отырса да сол жерде әйтеуір бірдеңесін көреді ғой деп қалдырды мен де өзім әпкемді юрист ол кісіге де айттым осыны жағдай болсын әйтеуір сенің жағдайыңда ешкім сені тыңдамайды адвокат ауыстырамын десең де пока адвокатың допуск аламын дейді басқа қылады допуск бере ме бермей ме вопрос сода деді допуск екінің біріне бермейді только келісім шартқа отырған кісілерге допуск береді егер де оны үкіметтің жаңағы кембоның келісім шартына отырмаса допуск ешкімге көрінбейді есейді солай жаңа судьяның аты жөнін нақтылап жүрміз қарап жатқан аты жөнді білмейді екен ғой есімде қалмапты шынымды айтсам судьяның аты жөні кім екен жоқ бүгінгі пока сондай жағдай сосын бақытжан төреқожина ол кісімен де біраз сөйлестім көмек сұрап звондадым адвокат жағынан көмектесіңіз әйкөркем ісі бойынша білесіз осындай жағдай болды заңсыз іс әрекеттер көмектесуден бастапты төреқожаның өзі сіз аруқақ ұйымының төрайымы туралы айтып тұрсыз ба бақытжан төреқожина бар ғой төреқожина иә сол кісі туралы айтып отырмын иә сіз қандай көмек сұрап едіңіз құқықтық иә сол кісінің саласымен продолжение жаңағы адвокат жағын юридический көмек телефоннан айтатын нәрсе емес кездесейік жаңағы мән жайын бәрін түсіндіріп айтамын қалған қазір телефоннан ыңғайсыз айтуға деп не аламын бірақ кездесуден бас тартып жатыр ол кісі кездесуден бас тартып жатыр 12 күні келемін 12 күні хабарласамын деген көреміз қазір мына көреміз ол кісіні иә он екісі бірақ келемін деген өзінің хаты бар 12-сінен кейін мен келемін обязательно сізбен хабарласамын деген несі бар ана жолы сөйлестім ол кісімен фейсбукта ол кісі де бас тартыңқырап жатыр төреқожина бас тартудан енді қазір пышына келген кезде билікке не выгодно содан кейін құпия қылып жатыр қазір во всех отношениях жаңағы фонды бар басқасы бар правозащитнигі бар бәрін қысып жатыр ғой былай шынына келген кезде айкөркемнің кейсі жоғарғы жаңағы евродепутаттарға шығып кетпесін алматыға
А келесі сот отырысы қашанға белгіленді? Келесі дүйсенбі сағат 16:00. 16 күні 16:00-ге. Иә, 16-сы ма келесі дүйсенбі? Иә, 16:00-ге белгіледі. Жақсы, рахмет.